Қарашаның қақ ортасында Қазақстан халқы теңгенің туған күнін атап өтеді. Биыл дәл кеше төл ақшамызға 21 жыл толды. Қайран, біздің теңгеміз не көрмеді? Ең алға шыққан жылы теңгенің бағамы 1 долларға шаққанда 4 теңге 75 тиыннан болатын. Бірақ нарық дегенін істейді. Іле-шала дүркін-дүркін инфляция болып, теңгенің тынысын тарылтты. Бірер мәрте сүрініп тұрды, құлаған жоқ. Ел экономикасы дамуға бет алған сайын түрленді, түледі. Қорғаныш қабілеті жетілдіріліп, кесін келбет өзгерді. Бүгінде 1 долларға шаққандағы құны 180 теңгенің әр жақ бер жағында тұрақтылығын сақтап тұр. Жалпы доллардың тағы көтерілуі мүмкін бе? Теңгеміз құнсызданбай ма? Жолдаудан тартып, апта кезетке Ұлттық банктің төрағасы Қайрат Келімбетов арнайы жауап берді. Қайрат Нематұлы, жолдауды тыңдадыңыз. Сауатты қарапайым халықтан бастап, саясаттанушыларға дейін қазір алуан ойларын білдіріп жатыр. Сіз қандай ой түйдіңіз? Ұлттық банктің ендігі қадамы қандай болмақ? Менің ойымша осы жолдауда елбасымыздың ұзақ мерзім жоспары қандай екен біз барлығымыз түсіндік. Сол ұлттық қорда бізде қазір 76 миллиардтан астам ақш долларымыз бар. Сондықтан бұл резервтерді осы қиын кезде біз пайдалануымыз мүмкіншілік бар. Егер экономикалық тарихке қарасақ, мысалы, ұлы депрессия ақшыта болды 30-шы жылдарда, және арнайы Рузвельт саясаты болды. Сондықтан менің ойымша осы біздің елбасымыздың үлкен маңызды саясаты деп ретінде біз есептейміз. Сондықтан біз Ұлттық банктің осы үкіметтің бірлесіп осы жылдан бастап бірінші фаза 3 жылдың ішінде және 2020 жылға дейін сол жоспарды іске асыруға қатысамыз. Қайрат Нематұлы, енді төңіректегі жаһандағы жағдайларды өзіңіз көріп біліп отырсыз. Мына экономикалық тұрақтылық үшін президент Ұлттық қордан екінші траншпен тағы 500 миллиард теңге бөлдірмек. Бұл тым көп емес пе? Жалпы бұл қаржы қандай салаларға жұмсалмақ? Осы жылда елбасының арнай тапсырма болды. Ұлттық қордан 1 триллион теңге берілді. Бірінші 500 миллиард транш бірнеше салаға берілді. Біріншіден 100 миллиард теңге шағын және орта бизнесті қолдау үшін байтерек арқылы, банктер арқылы шағын орта бизнеске несиелендіруге берілді. Ал басқа ақшалар, ол сіз білесіз, осы триллионның ішінде 500 миллиард доллар осы проблемалық активтердің банктердің арнайы бағдарламамыз бар. Сол арнайы қор арқылы біз сол ақшаны банктерге көмектесуге жібереміз. Бірақ ол тек қана банктерге емес, жалпы осы банк жүйесін жетілдіру үшін біз сондай ақшаны жібереміз. Төраға мырза, енді атаулы күнге ойсайық. Құтты болсын, дәл кешегі күн ұлттық валютаның күні. Рахмет, бірге болсын. Енді рахмет. Алғаш теңге шыққан 1993 жылы, мен қателеспесем, сіз 24 жаста екенсіз. Мәскеу мемлекеттік университетін енді бітіріп жатқан жап-жас студентсіз. Сол ең алғаш теңге шыққан күн есіңізде ме? Я есімде, осы 21 жыл бұрын Мәскеу университеті бітіріп, мен Қазақ ұлттық Әл-Фараби университеті жұмысқа орналастым. Сол математикалық факультеті оқытушы ретінде болдым. Осы бірінші айлығым осы теңгеде болды. Мен осы өте үлкен мейрам болды. Менің есімде елбасымыз сол бірінші қазақ ақшасын көрсетіп, біз барлығымыз риза болдымыз. Қайрат Нематұлы, ол жылдар енді валютамызда жаңағы ұлтымыздың ұлылары Әл-Фараби, Абай, Абылай, Шоқан, сондай ұлы тұлғаларымыз бейнеленген еді. Енді қазір мысалы сол теңгені сағынбайсыз ба өзіңіз? Қазір мысалы ақпарат құралдарында сол ұлыларымыздың бейнесі бейнеленген теңгені қайта шығарса болар еді дегенде қалайтындар көп соны. Сіз өзгерткіңіз келмей ме? Сондай жұмыс жасалып жатыр. Мысалы қазір біз осы қазақ ел символдарын тағы да қандай оларын енгізу керек, қандай оларын пайда қалай олар көрінеді, сол туралы біздің арнайы эксперттеріміз жұмыс жасап жатыр. Елбасымыздың негізгі ойы, біз өзіміздің ақшаны
жасату банкноттық фабрикамыз болуымыз керек. Осы 20 жыл бұрын осы британдық компанияның бірлесіп біз банкноттық фабриканы салдық. Ұлттық банкын заңға сәйкес негізгі концепция болды, қандай ақшаны жасаймыз. Бірінші концепцияда осы бірнеше ой пікір болды. Біріншіден ол мемлекеттік символдарды әкелу, екіншіден ол Қазақстан тарихтың ұлыларының портреттерін жасау. Мен ойымша ол өте қызық серия болды. Біз осы 20 жылдың ішінде ең мақты индустрия саласымыз осы ақшаны жасату. Сіз Ұлттық банкты басқарып отырған осымен 8-ші төраға екенсіз. Және осы қызметке келгеніңізге де жақын күндері бір жыл толыпты. Айтыңызшы, осы уақыттың ішінде қаржы нарығында не өзгерді? Сіз білесіз, 2008-2010 жылдарға қаржы дағдарысы бізге өте әсер етті. Сондықтан банктерде кішкене қиын жағдай болды. Сол қиын жағдайдың шығу үшін біз қазір арнайы бағдарламаны дайындап жатырмыз. Ол проблемалық активтер бағдарлама, қарсы бағдарламамыз бар. Сондықтан біздің негізгі мақсатымыз ол, біріншіден бізде заңда жазылған ол жалпы бағаларымыздың тұрақтылығы туралы біз негізгі мақсатымыз. Бірақ та осы бір жылдың ішінде біз банк жүйесін тұрақтылығы туралы үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Қайрат Иматұлы, қазір көңілдегі тағы бір алаң, теңгеміз тағы құнсызданбай ма деген. Өйткені былтыр ақпанда елдің аузы күйіп қалғаны рас. Сіз қалай ойлайсыз, теңге тағы да құнсызданбай ма? Осы жылда бірнеше талдау жасадық. Қазіргі жағдай әлемде анюгіні елбасымыз айтып берді, өте қиын болады. Бірақ та осы елбасының шешіміне сәйкес 10 миллиард доллар ұлттық банкінің ұлттық қордан бөлінеді. Тағы да 10 миллиард доллар халықаралық институттар Қазақстанға инвестициялау жасайды. Менің ойымша қазіргі жағдайымыз қалыпты деп санаймыз. Қазір қалтаңызда ақша бар ма? Теңге ме, доллар ма әлде? Теңге. Теңге дейсіз. Теңге ұстайсыз деп. Иә. Жақсы, Қайрат Иматұлы, Апта газетке арнайы сұхбат бергеніңіз үшін рахмет. Теңге нығая берсін. Рахмет сізге. Сау болыңыз.